кім еңбек етсе, ол еңбегін жемісін көреді. Кім ізденсе, бір жаңалық ойлап тапса, немесе әрдайым сол бір әрекетте болатын болса, оның нәтижесін көреді. Ал енді біз енді мұсылман елдерінің қазір мынау артта қалып жатқандығы, ол енді мұсылман олай болмау керек өз жалпы. Оны исламнан көрмеу керек те, ол діннен емес те, солды дінді дұрыс ұстай алмай жатқандығымыздан деп түсінген жөн болады. Өткені егер дін неге шақырады? Еңбекқорлыққа шақырады. Дін ізденіске шақырады. Дін адалдыққа шақырады, сенімге шақырады. Міне осы нәрселердің көбісі қазір өкінішке орай мұсылман елдерінде осын жүзеге асыра алмай жатырмыз. Ал енді мұсылман емес болғанымен, бірақ оларда білім дамыған, заманауи технологияны дамытқан, оның бәріне ізденістің арқасында. Және бір-біріне сенім бар, бір-бірін алдамайды. Өзі мұсылман емес, бірақ ана мұсылмандық сипат бар.